Оңтүстік Қазақстан политехникалық колледжінде жастар қалауы сыбайлас жемқорлықсыз мемлекет атты патриоттар акциясы өтті. Іргелі іске ұйытқы болып отырған облыстық мемлекетті қызметтері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі. Патриоттар акциясына 500-ге жуық студент қатысты. Олар құқықтық білімдері мен құқықтық сана-сезімдерін дамыту мақсатында ашық тәрбие сағаттарына қатысты. Спорттық сайыстарды тамашалап, мамандардың ақыл-кеңесін, дәрісін тыңдады. Өйткені мемлекеттік қызметтері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің мамандары жемқорлықтың салдарымен емес, оның алдын алуға көп көңіл бөліп отыр. Қазіргі стратегияның негізгі мақсаты ол міндетті түрде осы қылмыскер адамдарына қолына кісен салу емес, ең бірінші кезекте олардың санасымен жұмыс жасау. Біз том-том баяндама оқыдық. Қаншама қылмыскерлерді ұстап түрмеге отырғызып жатырмыз. Оларды бағып жатырмыз енді шын айтқан кезде сол жерде. Содан қылмыскерлердің саны азайып жатқан жоқ. Сондықтан да ең басты мәселе қазір санамен жұмыс. Бұның әсері біздің балаларымызға өте зор деп білемін. Өйткені қоғамның өзі жемқорлықсыз болатын болса, ол әрине мынау ел елдің қатарына қосылатын бірден бір жол деп білеміз. Өйткені экономикамыздың дамуында, мәдениеттің дамуында көп әсер ететін жағдайы бар. Сондықтан біздің балаларымызға бүгінгі шараның берері де алары да мол деп білемін.